Облыс әкімдігінде атаулы әлеуметтік көмекті есептеудің және жәрдемақыға төлеудің жаңа тәртіптері талқыланды. Аймақ басшысы Асқар Мырзахметовтің қатысуымен өткен жиында облыстық жұмыспен қамтуды үйлестіру және әлеуметтік бағдарламалар басқармасының басшысы Тимуржан Румбетов баяндама жасап, биылдан бастап атаулы әлеуметтік көмекті есептеп, жәрдемақы төлеудің жаңа тәртіптеріне кеңінен тоқталды. Атаулы әлеуметтік көмек алатын отбасылардағы бірден 6 жасқа дейінгі 18 мыңнан аса бала кепілдендірілген пакетпен қамтамасыз етіледі. Бүгінде оны жеткізу алгоритмі нақтыланып, көпбалалы 31214 отбасыға жәрдемақы төлене бастаған. Ал аталған көмек аудан ауылдарға қазпошта арқылы жеткізілмек. Өз кезегінде облыс әкімі Асқар Исабекұлы әлеуметтік пакетке енетін азық-түліктерді сатып алуда көпбалалы отбасылардың өкілдерін қатыстыру қажеттігін ерекше атап өтті. Сондай-ақ әлеуметтік мәселелер мен айналысатын қоғамдық бірлестік өкілдерін де осы шараға тарту жөнінде ережеге қосу керектігін тілге тиек етті. Бұдан өзге аймақ басшысы осы кепілдендірілген әлеуметтік пакетті тұрғындарға жеткізуде салғырттыққа жол бермей жүйелеу керектігін де қадап айтты. Сонымен қатар өңір басшысы атаулы әлеуметтік көмекті есептеудің және жәрдемақы төлеудің жаңа тәртіптерін алдымен аудан мен ауылдық әкімдіктің жауапты қызметкерлеріне түсіндіру қажеттігін атап өтті. Алдағы уақытта арнайы әдістемелік құралдар да әзірленбек. Нәтижесінде сала мамандарынан құрылған арнайы топ атаулы әлеуметтік көмек алушылармен тікелей жұмыс істейтін болады. Себебі халыққа дұрыс ақпарат таратылмағаннан кейін түсініспеушіліктер туындауы мүмкін. Бұдан өзге Асқар Исабекұлы атаулы әлеуметтік көмек алушы отбасы мүшелерін жұмысқа тарту мәселесіне баса мән беріп, оларға аталған басқарма арқылы жұмыс ұсыну қажеттігін жеткізді. Яғни екі қолдарына бір күрек тапқан отбасы мүшелері кедейшілік деңгейінен шықпақ. Сондықтан өңір басшысы жауапты тұлғаларға әлі де болса осы бағыттағы жұмысты жүйелеу керек тегін ескертті. Аят Асқарбекұлы, Абылайхан Зинуллаев, 77 News.